Ақтөбе, Хромтау, Қарабұтақ арасындағы ағымдағы жөндеу жұмыстары маусымда аяқталады. Бұл жұмыстарға барлығы 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Жөндеу жұмыстарына 25 техника, 33 жұмысшы жұмылдырылған. Айтып өтейік, бұл жол қайта салынады. Құрылыс кезінде жол 7 учаскеге бөлінген. Бүгінде бір учаскенің жобасы мақұлданып, жұмыс басталды. Қазавтожол компаниясы жаңасы қолданысқа берілгенше ескісін жөндеуді жалғастыра бермек. Бұл жерде ағымды жөндеу бойынша Ербол Ел компаниясы асфальттың жамалғанын жоғары қабатын тегісте қабатын салу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қосымша арасындағы қалған учаскелерде Қазсервис компаниясының бригадасы шұңқырлар жамау жұмыстары жүргізіп жатыр. Бұдан бөлек ағымдағы жөндеу бойынша Қазсервис мекемесі Хромтау мен Бүгітсай ауылының ортасындағы учаскеде осы асфальт жамылғысын салу жұмыстарын бастап кетті.